Уралда тоққа түсіп, екі қолынан айырылған 4 жасар бүлдіршіннің жағдайы әлі де ауыр деп бағаланып отыр. Айға жуық уақыттан бері дәрігерлер бақылауындағы бүлдіршінге қазір қолын алмастыратын протез үшін ерікті тұрғындардан 8 миллион теңгеден аса қаражат жиналған. Дәрігердің айтуынша баланың жағдайы әлі де болса ауыр. Ол өзіне не болғанын да есінде. Бала тіпті бірнеше рет екі қолының неге жоқ екенін сұраған. Алдағы уақытта ұзақ емделіп, мүгедектікке тіркеліп, протез салынатын болады. 5-6 айдан кейін ба, 1 жылдан кейін ба, 5-6 жылдан кейін ба ол протезді әлі алда ол. Қазір тап бүгін ертен емес. Он баланың өсуіне байланысты кейбір жағдайларда 18 жастан кейін баланың толық өсуіне тоқталғаннан кейін де жасалатын нәрселер. Ол тап бүгін ертеңге қарап тұрғатын нәрсе емес. Айға жуық уақыт демалып жатқан Аманжолдың жағдайы ел халқына таныс. Жан жақтан балақайдың отбасына қолдау көрсетіп жатқан халықтың қарасы қалың. Облыс әкімі Ғали Есқалиев орталық коммуникациялар қызмет ұйымдастырған брифингте әкім ретінде қайғылы жағдайға жауапты екенін айтып, егер әкімдікке қарасты компанияның кінәсі дәлелденсе, тиісті шара қолданылатынын мәлімдеді. Ал бүлдіршіннің анасы бауыр еті баласының мұндай жағдайға тап болғанына әлде болса сенелер емес. Өртен кетті. Сосын бізде жан жақты іздеп жүргенбіз. Бұл тұрып өзі кетіріп кетті үйге қарай. Аяғым жүрмей қалса, сен барайын десем бара алмаймын, барайын десем бара алмаймын, тұрып қалып жүр жерде. Соны балам кетіріп кетті, жолдасым шығып баланы іздеп, барып подстанциядан барып баланы қарап келген деп. Жіберген, бірақ та кеу ала кеу барып, өз шығып кәтіркен ет, көтеріп алып келіп, көтеріп алып келінде өзі екі қолы пайдас. Сосын келдік, кімге Айгүлді шақырдым. Жанғалаға келдік, жанғаладан бері қарай келдік. 24 күн. Қос қолынан айырылған ойын баласы Аманжол Сисенғалиев отбасындағы 4 баланың кішісі. Айығып шығу үшін әлі де уақыт қажет. Қазір қала тұрғыны қоғам белсендісі Айболат Бөкенов қорқырып балаға протез алу үшін қаражат жинауға кірісіп кетті. Соған енді дәрігерлермен бәрімен фондтармен қорлармен сөйлесіп едік. Қандай протез қайдан алуға болады? Бөлі Азиядан алуға болады, бөлі Кореядан алуға болады дейді. Жалпы ең бастысы сол протез алып беру. Екіншіден кісілер айтып жатыр, анандай ауылдық жерде дәрігер жоқ, оны қарайтын деп. Енді артық ақша жиналса да ұялып берсектеріне осы реабилитация орталығының қасынан. Айта кету керек, аймақта электр тораптарының 83% әбден ескірген. Тозған желілер жиі үзіліп, адамға да малға да қауіп төндіріп отыр. Ал тұрғындар сала мамандары салғырт деп ашынады. Оқыс жағдайға қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Олег Писаренко, Александр Грабарев, ТДК ақпарат телеарнасы.